Сұрақ: баланың білім алуға және құқығы бар ма? Әр бала оқуға және білім алуға құқылы. Өте тамаша, жақсы. Сұрақ: баланың білім алуға құқығы бар ма? Иә, баланың білім алуға құқығы бар. Мектепте оқуға әр бала құқылы, иә. Өте тамаша, рахмет. Баланың демалуға және ойнауға құқығы бар ма? Иә, баланың демалуға, ойнауға құқығы бар. Өте тамаша. Оқимын ба мен? Оқисың. Баланы ұрып соғуға немесе қорлауға бола ма? Баланы ұрып соғуға, қорлауға болмайды, себебі әр баланың өзін қорғауға міндетті, болмайды деп ойлаймын. Баланың өз ойын айтуға құқығы бар ма? Да, у каждого ребенка есть право сказать свое мнение, но при этом ребенок должен соблюдать и уважать мнение других. Рахмет.